12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, таң нұрлы болсын, маңғыстаулықтар. Сейсенбінің таңын көтеріңкі көңіл күймен қарсы алуға шақырамыз. Құрметті көрермен, осы уақыт аралығында сіздермен болатын әріптесім Мереке Ұлдарыңыз және де мен Әсел Қанатқызым. Қайырлы таң дейміз. Төл арна эфирінде өздеріңізбен сағына қауышып отырған бұл Сәлем Маңғыстау таңғы ақпаратта сазды бағдарламасы бүгінгі күн берекесімен келсін. Бүгін сейсенбі, мамырдың 14-ті. Ай егіздер белгісіне келіп тоқталады. Бұл күні агрессияға айналатын күшті бақылай білу қажет екен. Бұл күні адам күйзеліске көп түсуі мүмкін, осы орайда өз ойларыңыз бен істеріңізді бақылауға алғаныңыз үшін. Ал күйзелістің алдын алу үшін әсем ән тыңдау маңызды ғой әсем. Ендеше таңмен таласа, көңілді көтеретін, жанды жадырататын тамаша музыка жолдайық, қабыл алыңыздар. Қайрат? Иә. Қалдырың қалай? Бастаймыз ба? Бастаймыз. Әндерімді менің тыңдадың ба? Түндерімді сенің ұрладың ба? Өзің төзің жайна сесіндің, ойласың ба мені көзілмейдің? Жаралған жүрегім, үшін білемі, шықай бір тілегім, дәтіңбе, күзім күйлем, сүшім сүйем, ләзет оландасаң сен мені тағы да. Әкіптір жүрек ұнайдым, жаралған жүрегім, үшін білемін, шықай бір тілегім, дәт қалма, күзім күйесім күйесім сұңардыр, лезет оландасын сен мені тағы да. Жаралған жүрегім, үшін білемін, шықай бір тілегім, дәт қалма, күзім қадірменді көрермен, біз эфиріміз жалғастырамыз. Әсел, кейде бос уақыт болған кезде оны үйге пайдасы тиетінде өткізгіміз келеді. Ойын айналамызға, қоғамызға, әдетте уақыт жетпей пайдалы үй жұмыстарының тізімінен қалыс қалып жатамыз. Осы орайда көрерменге кеңес ұсынайық. Ашық беттерді бос таңыз, мысалы ас үй үстелін жуынатын бөлмедегі сөрені, журнал үстелшесін, жазу үстелін және тағы да басқа. Сонда жерлерді бос ұстауға тырысыңыз, олардың үстіне тек өте қажетті бірнеше затқана қалдырсаңыз.
әдемі көрінеді. Сақ заттар жиналып қалатын жерлерге, мысалы, кіреберістегі тартпаның үстіне, немесе ас үйдегі терезенің алдына, кәрзенке немесе органайзер қойып қойсаңыз, жақсы болады. Осындай жерлерде ұсақ түйекке салатын органайзерлер тұрса, кеңестік бірден жинақы көріне бастайды. Үйде көп уақыт өткізгеннен соң өзгерту керек детальдар көріне бастайды. Мысалы, жұмыс үстелінің орнын ауыстыру, балконға перделу, жуынатын бөлмеге сақтауға арналған қосымша жер қосу, немесе аяқ киім қоюға қосымша сөре алу. Үйді одан әрі жайлы және ыңғайлы ету үшін өзгерту керек нәрселердің тізімін үнемі жасап жүріңіз. Үйдегі заттардың бәрі ойдағыдай, бірақ сонда да жаныңыз қандай да бір өзгерісті қаласа, үйді жаңартумен айналысуға болады. Кіреберіс бөлмедегі қабырғаны жаңа түске бояңыз, немесе түс қағазын ауыстырыңыз. Біреулер үшін балкон үйдегі көгалға айналса, басқалар үшін ол нағыз кофе ішетін жер. Солай ғой сен? Келісемін. Балкон кең адамдар ол жерде жаттығу жасаған ұнатады. Егер балконыңыздың мүмкіндіктері әлі де ашылмаған болса, оған уақыт бөлетін кез келді. Балконға көп жиһаз керек емес, 1-2 орындық немесе жұмсақ буфет және шағын үстел. Ары қарай оны безендіру өз қиялыңызға байланысты. Таңға Тәңірден айдармен жалғастырайық, я мереке. Иә, жоғарыда аталған кеңестер кәдеңізге жарасын. Кезекте таңға сайдар. Қайырлы таң, көрермендер. Мен маңғыстаулық аспаз Гүлмира Нұрланқызы. Бүгін бізде ыстық тағам. Ыстық тағам бірінші етімді осылай сықытып қуырып алдым. Екінші деревенский картошка, бұны майға қуырып алдым, маринадтап барлығын. Және үшіншісі ежик деген тағам. Бұны буға пісіріп аламыз. Осылай бұл ежик тағамы буға пісіріп алдық 35 минутқа. Қазіргі соңғы үлгідегі тренд деп айтамыз ғой, трендтегі ыстық тағам түрі. Енді салып бастайық, бұйырса. Бірінші еттен бастаймыз. Етіміз өзінің суына, соғыне піскен, езіліп. Екіншісі жаңа ежик деген тағамымыз. Жүрі ежиктің құрамына кәдімгі фарш деп айтамыз. Тартылған ет, және де күріш. Күрішті ұзын күріш болады, өзі әдейі осындай магазиндерде сатады. Кәдімгі күріш болмайды бұған. Ұзын күріш түрінен және де деревенский картошкамызды саламыз. Осылай әсемдік үшін черри помидор, мандаринчик қойып жерге болады. Қонаққа ұсынар кезде. Осылай дайын болды. Сіздерге де кеңес беремін. Осылай ыстық тағамды дайындап ұсынсаңдар болады қонақтарыңызға. Арнамызға енді келіп қосылған көрермендеріңізге қайырлы таң. Таңғы ұйқы деген шіркін тәтті ғой. Жылы көрпе астында ұйқымыздан ояна алмай, көзімізді тырнап әрең ашатынымыз рас. Амалсыз тұрған соң тезірек кеш батса екен деп ұйқыны ойлап, кешті де батыратынымыз да өтірік емес. Ең бастысы әр күннен жақсылық күтіп ояныңыз. Әр күнді бүгінгі күнім сәтті өтеді деген позитивті көңіл күймен, жайдары жүзбен қарсы алыңыз. Мысалы, бүгін достар мен кездесемін, сыйлық жасаймын деген сияқты игі істер жайлы ойлағаныңыз дұрыс. Таңмен таласа бірден душ қабылдаңыз. Мына қағида басты назарда болсын. Суыңызды кейде суық, кейде ыстық қалмастырып отырыңыз. Сергектікке берер оның әсері мол екен.
таңғы жаттығу бұл мәселені шешу жолындағы ең бір көмекші серігіңіз болсын. Әрине, бастапқыда бұл қиынға соғуы мүмкін, бірақ әр күн сайын таңертең ертеңмен тұрып жаттығуды әдетке айналдырсаңыз, оңтайлы нәтижеге қол жеткізесіз. Ендеше ұйқыдан ояну үшін орнымыздан тұрып, бізбен бірге таңғы жаттығу жасаңыз. Қайырлы таң Маңғыстау арнасының көрермендері. Менің есімім Сапар Қайрат. Сіздерге таңғы жаттығу түрлерін көрсететін боламын. Ендеше бастайық. Құрметті көрермен, осымен біздің таңғы жаттығуымыз аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Таң нұрлы болсын ағайын, мамырдың 14-іне арналған таңғы шығарылым өзімізді жалғастырады. Винсент Там есімді жігітпен оның жас кәсіпкерлер топ адамды таңертең ұйықтап қалудан сақтайтын оятқыш клемше жасап шығар. Міне қызық, естімеген елде көп. Клемше аса сезімтал оятқыш құрылғымен жабдықталған екен. Ең қызығы оятқыш клемшеде ешқандай басқарғыш құралы жоқ. Яғни егер ұйықтап жатқан адам оятқыштың дыбысын өшіргісі келсе, міндетті түрде клемшені екі аяғымен бірнеше секунд бойы басып тұруы тиіс екен. Сонда ғана клемше өзінің дыбыс шығаруын доғарады. Дәл осы тұста инновациялық жаңалықтарды бірге білейік. Кезек берейік, инновейшн айдар. Бүгін ерекше технологиялармен таныс боласыздар. Арнадан алыстамаңыз. Энгл штатында LS Helix 3.0 атты тік турбина жасалды. Бұл электр энергияны өндіретін труба, өте шыдамды тропикалық белдеудегі климатқа төзімді, тіптен тайфун мен цунамилерге де төтеп бере алады екен. Сонысымен ұзақ жылдар бойы қызмет атқаралады. Ендігі өндірушілердің мақсаты әлем бойынша энергия қуатты басқаратын орталық ету. Кабриолет Барчетта әлемдегі ең қымбат электрокар.
құны 5 миллион доллар. Барлық бөлшектері қолменен жинақталады. Салонның іші түгелдей табиғи термен жасалған. Сатылымға тек 10 данасы ғана шығады. Жүру жылдамдығы сағатына 300 километр. Аккумуляторын қуаттау үшін 270 киловайттық тоқ қажет екен. Дизайны өте ерекше, кез келген қалтасы қалың азаматты таң қалдыратын бұл көліктер қазір сатылымда. Silkerier Джея жүктерді арнайы тасуға арналған әмбебап қайық. Судың астымен де және үстімен жүзе алатын әмбебап қайық. Ішіне 8 жолаушыға дейін сияды. Қайықтың тауар тасу үшін қосымша бірнеше бөліктері бар. Оның ішінде тор, түрлі астаулар. Қозғалтқышы дизель арқылы жұмыс жасайды. Судың астына сағатына 28 километр, су бетінде 505 километрге дейін жүз алады. Бүгінге осы әлемдегі инновациялық жаңалықтардан қорғалғымыз келмесе, инновейшнді өткізіп алмаңыз. Ақ таңда ақ тілекпен оянған ағайын, армысыз. Біз жалғастырамыз. Психологтар мен дәрігерлердің көпшілігі балалардың гаджеттерде көп отыруы оларға жағымсыз әсер ететінін айтады. Мысалы, ертегілер, шығармалар, әңгімелер баланың қиялын дамытуға көмектесетіні белгілі. Ал қарапайым визуалды ақпаратты алу бала қиялының нашар дамуына әкеледі екен. Суреттер көп нәрсеге бірдеңе қосудың не қажеті бар? Яғни, қиялды іске қосудың еш қажеттілігі жоқ дейді мамандар. Иә, сондай-ақ бала өзінің эмоцияларымен күресе алмаса, өзін өзі тыныштандыру үшін әлеуметтік желілерге кіре бастайды. Және де осылайша тыныштықты өзінен емес гаджеттерден іздеу тәуелділігі пайда болады. Бұл жалғаса берсе басқа да тәуелділікке әкелуі мүмкін. Сондықтан ата-ана баласын бақылауы керек. Бала ренжіген кезде гаджетке ұмтылса, бұл оның эмоциясын шығармай, оны ойын ойнау арқылы немесе әлеуметтік желілерде шығаратын білдіруі мүмкін. Сондықтан қауіптің алдын алу қажет, Америке. Балапаныңызды қолөнерге немесе робототехникаға беріңіз. Баланың кіші моторикасы дамиды, ойлау қабілеті арта түседі. Ендеше қымбатты ата-аналар, қымбатты телекөрермен, бала біздің болашағымыз, бала біздің бауыр етіміз, бала біздің көзіміздің ағы мен қарасы. Ендеше балалардың болашағы жарық болсын. Кезекті айдар сіздер үшін. Сурет салуды таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, ешкінің мүйізінен, анамның ойуынан салып үйрендім, дейді Әбілхан Қастеев. Бүгін біз сырлы да сиқырлы сурет үйірмесінің сыр сандығын ашпақпыз. Сәлем достар, эфирде бала тайым, сіздермен бірге мен Шұғыла. Бізбен бірге болыңыздар. Біздің тақырыбымыз патриоттық болады. Тақырыбымыз біздің онлайн конкурста қатысамыз. Менің елім Қазақстан деген тақырып. Өз фантазияларыңызбен, өзіңіздің қалауыңызбен саласыз. Қазақстанмен ассоциация жасайтын қандай нәрселер, мысалы ағашы, біздің флагымыз, елтаңбамыз, бәйтерегіміз, да? Егер сұрақтар болатын болса, сұрап бастай бересіз. Сәлеметсіз ба, апай. Сәлеметсіз ба, Шұғыла. Қандай керемет көрініс, менің де сурет салғым келіп кетті ғой. Біз сені қуана-қуана күтеміз. Апай, сурет салудың өзіндік қандай техникасы бар? Біздің студия Марта Артта әртүрлі техникамен оқушылар салады. Ең бастысы бізде деген гуашпен А3 форматтағы қағаздан бастаймыз. Әрі қарай, қиындығына қарай, жаңағы акварельмен салып бастаймыз.
акрилды, сосын майлы бояулармен саламыз холтты. Және де балдар бірінші мольберттерге отырады. Әрбір кесточкілермен, әрбір техникалармен үйренеді. Содан кейін уже жақсы менгергеніне қарай уже жынағы қиындап бастай береді. Балаларды неше жастан бастап қабылдайсыздар? Біздің студиямыз 4 жастан бастап, әрі қарай уже ала береді. 18 жасқа дейін оқушыларды ала береміз оқытуға. Балалар қандай жанрдағы суреттерді салады? Бізде әртүрлі жанрды өтеді, ең басымен көркем бейнелеу болады. Көркем бейнелеу бірнеше бөлімге бөлінеді. Ол бізде теңіз бейнесі болады, қаланың бейнесі, және таулардың бейнелерін көрсетеміз, адамдардың пішінін портрет дейміз, автопортрет саламыз, және де иллюстрация болады, фэшн иллюстрация, интерьерный дизайн жасаймыз, бөлмелердің құрылысын, жаңағы әртүрлі мебельдерін орнастырамыз. Бізде негізі жанрды әрқайсымен жеке-жеке өтеміз. Қиындығына қарай, бірінші жеңілдерінен бастаймыз, әрі қарай уже адам пішінін кетеді, натюрморт кетеді, барлық жанрды өтеміз. Балаларға бір суретті салу үшін қанша уақыт керек? Бұл деген уақытты баланың жасына қарай нетеміз. Бізде үш түрлі топ бар. 4-ден 6 жасқа дейін, 7-ден 9 жасқа дейін, және де 10 жастан жоғарыға. 10 жастан жоғарыға оқушылар бізде 1,5 сағаттан өтеді. Ал одан төмендеу 9 жасқа дейін 1 сағаттан өтеді. Бұл деген уақыты жаңағы размеріне қарайды. Егер А4 форматта, А4 енді кішілеу болады. Кішілеу форматта болса, біз деген 1 сағатта 1 сабақты соған арнаймыз тақырыпқа. Ал егер мынандай жаңағы біздің қазіргі салып жатқан тақырыбымыз біздің Қазақстан туралы тақырып, ол кезде уже 1,5-2 сағаттай. Демек, бізде 1 және 2 сабақ өтіледі. Үйірмеде қанша бала бар? Бала толық меңгеру үшін қанша уақыт керек? Біздің студияда 1500-ден аса бала оқиды. Соның барлығы бізге мемлекеттік тарапынан тегін келіп оқиды. Толық меңгеру үшін сурет бейнелеуін бізде 1 жылдан 2 жылға дейін көлемінде базовый жаңағы әртүрлі жанрларын танып бастайды. Содан кейін өзінің направлениесін табады бала. Мысалы, өзі бір баланың икемі жаңағы көркем бейнелеу, живопистейміз. Екінші бала, мысалы, портретті жақсы салады. Сол өзінің жаңағы направлениесіне қарай үйреніп, дальше уже кете береді оқып. Балалардың жүлделері бар ма? Иә, бізде әр 4 мезгіл сайын, бізде қыста, жазда, көктемде, күзде әртүрлі конкурстар өтіледі. Біздің студия аралығында және де жаңағы областной жаңағы нелер болады, конкурстер болады, соларға қатысады. Іште біздің конкурс бірінші, біздің әр мезгіл сайын жаңағы жазда, қыста болатын конкурстарға қатысады. Өз ішімізде студиямыздың және де областной, городской конкурстарға қатысады, және де международный конкурстарға да жібереміз. Біз деген онлайн Москваға, жаңағы Россияның онлайн конкурстарына біз жүлделі болып келеміз. Бірнеше грамоталарымыз бар. Төменгі бірінші қабатта бізде жаңағы стенд бар біздің оқушыларымыздың, мұғалімдеріміздің марапатталулары. Сіздерге сәттілік тілейміз, сау болыңыз. Достар, қазір біз сурет үйірмесінің оқушысы Сеніммен сұхбаттасамыз. Сәлем! Сәлем! Сурет салуға қызығушылығын қалай пайда болды? Кітай кезімнен бастап, мен сурет салуға қатты жақсы көретін болдым. Анам айттым, сурет салу үйірмесіне қатысайыншы деп, анам қатыса ғой деді. Сурет үйірмесіне қатысқаны қанша уақыт болды? Сурет үйірмеге қатысқаны 3 ай болды. Қандай сурет салғаның ұнайды? Адамның бейнесін салуға ұнайды. Өзіңе ұнайтын суретшілерді атай аласың ба? Маған отандық суретшілер ұнайды. Оның ішінде Қалақан Қастиев ата. Салған суреттерің көп пе? Иә, көп. Болашақта кім болғың келеді?
суретші. Сұхбатыңа рахмет. Сау бол. Көрген кішкентай қыл қалам суретшілері әлемге әйгілі суретші болсын дейміз. Осымен бала тайымның шығарылымы аяқталды. Қош, сау болыңыздар! Қайырлы таң, қадірменді көрермен! Әсел, 2014 жылы Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті және Қазақ тағамтану академиясымен бірлесіп зерттеу жүргізілген екен. Зерттеу нәтижесіне сай еліміздегі жалпы 21% ересектер тобының артық салмаққа ұшыраған дәлелденген екен. Ал оның ішінде 7% балалар, ересектердің 9% семіздікке шалдыққан екен. Бұның басты себебі неде деп ойлайсың? Бетте ол дұрыс тамақтан бағандықтан, және де бүгінгі таңда көпшілігі фастфудты көп тұтынады ғой. Дұрыс айтасың, иә. Зерттеу нәтижесінің қорытындысы да дәл солай. 90% зерттеуге қатысқандардың дұрыс тамақтан баған және аз қимылдаған салдарынан болып шықты. Иә, дәл осы тақырып төңірегінде бүгін біз әңгімелесетін боламыз. Бізге келген мейманымыз бар, Гүлзат Қоспай. Нутрициолог. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Қайырлы таң дейміз. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Қоспай Гүлзат Келдібай қызы. Нутрициологпын. Осы нутрициология саласында 3 жылдан астам қызмет етіп келе жатырмын. 3 жылдан астам, иә? Осы уақыт аралығында не түсіндіңіз, не түйдіңіз елімізде нутрициология саласында? Қандай проблемалар жиі кездеседі? Негізінде ең басты проблема бұл бүгінгі тақырып, мәселе, қазір таңда ең ауқымды болып келе жатқан бұл артық салмақ. Екінің бірінде артық салмақ бар. Көп адамдар сапалы тамақтанғысы келмейді. Жаңа сіз айтқандай фастфуд жеңілірек тамақтанған. Сол үшін қазіргі таңда менің жұмысымда көбінесе осы артық салмақпен көп адамдар маған осындай сұраныспен, иә. Жиі келеді, иә, шағымдар. Енді көпшілігі қандай нақты проблемалар, енді артық салмақ деп жатырмыз ғой, уақыттың болмағандықтан ба, әлде жаңдай қаражаттың жетіспегендіктен бе осындай артық салмаққа шалдығып жатады? Негізінде артық салмақ ол ешқандай да уақытқа тиесілі емес. Негізінде артық салмақ қазір адамдар қалай арықтағысы келеді, тез және оңай. Сол үшін артық салмаққа ең бірінші себеп әкелетін ол уақытылы ұйықтамағандықтан. Себебі адам деген сапалы ұйықтау керек кемінде 8 сағат. Ал бізде қазір адамдарда бәрінде не бар? Стресс. Ал стресстің қандай қатысы бар деп ойлайтын шығар адамдар. Сондай сұрақ туынуы мүмкін. Стресс, бізде егер адамда созылмалы стресс болса, бізде гормон бар, кортизол деген. Ол жоғары отырады әрдайым. Сол стресстің кезінде адамдар, орыстар айтады, я заедаю свой стресс дейді. Стресстің кезінде адамдар тамақты жей береді, сонымен олар ойлайды, мен сол стрессті тамақпен басамын деп. Ал негізінде оны тамақпен басуға болмайды. Сол үшін біз уақытылы ұйықтауымыз керекпіз. Бірақ көп адамдар оған мән бермейді. Негізінде 10:30 кешкі 11-ге дейін ұйықтаған абзалырақ болады. Яғни тікелей ұйқыға қатысы бар, иә? Тікелей ұйқыға қатысы бар. Қазіргі қоғамда былай ғой, түнде кеш жатады, таңертең кеш оянады, жұмысқа асығады, таңға ас ұмытылады, ол әлбетте өз алдына. Түске дейін жұмыста отырады, сағат енді түскі асқа дейін қарны ашып бастайды, түскі асын ерте ішеді. Түскі асын ішу үшін әрине фастфудқа, жеңіл тамаққа тапсырыс береді. Енді айтыңызшы, осы артық салмақпен жалпы аз қимылдаудың қандай зияны бар адамға? Артық салмақ болған кезде адамда, иә, сіз айтып тұрсыз, жаңағы қимылдамайды адамдар, қимылдағысы келмейді адамдар, қазір еріншек. Бізде физикалық белсенділік жоқтың қасы. Физикалық белсенділік болу керек, яғни оны біз қарқынды жаттығу дейміз. Қарқынды жаттыққан сайын адам бір гормон бар, оның аты өсу гормоны дейді, гормон росты. Сол өсу гормоны ынталандырады, біз қарқынды жаттыққан сайын
Сөзде біз ол кезде тамақта жегіміз келмейді. Сөзде майдың жануына тікелей қатысы, яғни жигание жир дейді оны. Сол үшін бізде ең басты ол физикалық белсенділік, уақытылы ұйықтау, біз уақытылы ұйықтауында тікелей маңызды біз арықтаймыз. Себебі жаңа өсу гормоны жұмыс жасайды. Біз себебі тамақ жемейміз ғой. Ал біз тамақ жеген сайын бізде гормон бар инсулин деген. Ол біз аузымыз тамақ саламыз, инсулин гормоны өсіп кете береді. Ал бізге ол гормон төмен болған абзал. Және де жақында естідім, тіпті мен ұйықтап та арықтаған кездерім болды деп бір блогерден естіген болатын. Шынымен де ұйқының пайдасы зор болып тұр ғой, иә? Иә, ұйқының пайдасы зор өте. Енді кемінде 8 сағат ұйықтау керек. Кемінде 8 сағат, иә. 10:30 мен 11 арасында ұйықтап, сол кезде таңертең сіз автоматически 5-те оянасыздар. 5-те оянып, өз-өзіне көңіл бөлесіз. Әсел, өзің нешеде ұйықтайсың түнде? Кейде әртүрлі. Кейде онда ұйықтап қалам, қатты шаршасам. Кейде бірде, кейде үшке дейін жүре беретін кездерде болады. Таңғы 7-ге дейін ұйқы әлбетте қанады ғой, таңғы бағдарлама. Иә, жақсы. Енді жоғарыда 10 жыл бұрынғы ғалымдардың зерттеу нәтижесін айттық қой, иә, Гүлзат ханым. Соның 90-95% дұрыс тамақтанбау дедік. Ал қалған 5% туралы айтқан жоқпыз. Қалған 5% зерттеу нәтижесі бойынша басқа жағдайлар екен. Оның ішінде ол тұқым қуалаушылық немесе эндокриндік жүйедегі ақауларда болып шықты. Ол енді осы екінші мәселе біздің қазір қоғамда бар ма? Ол жақсы сұрақ қойдыңыз негізінде. Негізінде бәрі адамдар өзін солай ақтайды. Бұл генетика жағынан, ата-ана бар еді. Негізінде ол біздің әжелерімізден келген, қалай айтсам, миф па? Иә, бір привычка да ол деген. Осылай тамақтану керек, біздің ата-әжеміз осылай тамақтанды, оңды-солды деген сияқты да. Ал негізінде бұл артық салмақ, негізінде эндокриндік жүйенің кері әсерін тигізетін сол артық салмақ. Өздігінен бізде эндокриндік жүйе өздігінен жұмыс жасамай қалмайды. Сол үшін бізде қаншалықты артық салмақ бар, соншалықты эндокриндік жүйеде дұрыс болмайды, сахарный диабет те болады, инсулина резистентность деген бар, осының барлығы артық салмақ алып келеді бізге. Енді дұрыс тамақтанудың рецептісін құрастырайықшы. Ережелері. Таңда қандай астан бастаған дұрыс? Таңғы асты, бірінші таңғы ас ішпестен бұрын міндетті түрде ыстық су ішуіміз керекпіз. 40 градус шамасында. Бұл 60 градуста емес, 40 градуста. Өзіңізге ыңғайлы, прям жағымды болу керек ол су ішкен кезде. Тамақтың алдында 5-10 минут бұрын. Әр қашан тамақтың алдында, ұмыт кетсеңіз де тамақтан кейін, әйтеуір сол бір күн сол ыстық суды ішуіміз керекпіз. Содан кейін таңғы ас. Таңғы аста бізде міндетті түрде көмірсу, ақуыз және майлар болу керек. Ол қандай? Ол суға қайнатылған жұмыртқа. Ол қазы. Мен қазір көп адамдар қазы жеңізден. Ол әртүрлі қалбасаның сосиска дегендерін орнына прям ең керемет күшті май болып келеді. Жыры. Сосын әртүрлі тағамдар сары май. Сары май, нанға жесеңіз, оның өзі жетіп артып атырсыз. Мөлшері қандай болу керек сары майды? Бір нанға май жаққан өзі жетіп атырсыз. Көп адамдар қалай ойлайды, дұрыс тамақтану бұл қымбат дейді. Негізінде ол күнделікті жеп жүрген тағамдарымыз жұмыртқа, сары май, егерде қазы болса қазы жеңізді, или болмаса суға қайнатылған ет болса, сосын нан. Нанды, бірақ біз қандай нан жегенді жақсы көреміз, дрожжы жоқ нанды. Глютен жоқ, иә? Иә, глютенсіз нан. Бұл глютенсіз нан ең керемет болады. Енді кей жағдайда таңмен таласа оянып, жаңағы сіз айтқандай ыстық су ол ұмытылады, бірден ыстық шай немесе кофе болса ол, болмаса салқын су ішіп кете береді. Жұмыртқа қуырып жейді, иә, қазір. Кешегіден қалған асты жылтып жеп оятып, бұл дұрыс па? Дұрыс емес негізінде. Сіз жаңа айтқандай, қайтадан бізде инсулин одан сайын қатты көтеріліп кетеді жоғары. Жақсы тамақты жеп үлгерген жоқсыз да, кофе ішкіңіз келеді. Кофеге кофе майы бар. Соны қосыңызшы бір қасық салып. Осы кезде сізге тиімді пайда болып келеді. Жалпы адамның дене массасының индексі қанша мөлшерде болу керек қазір? Ғалымдар енді 30-дан артық немесе тең болса ол семіздік болып есептелмейді дейді. Есептелінеді деп жатады. 30-ға дейін болу керек қой демек, иә? Иә, 30-ға дейін болу керек. Негізінде бір шамамен 28 сондай оған дұрыс дейді. Шамамен. Ал қандай дәрумендер қолданған дұрыс? Арықтау үшін.
негізінде арықтау үшін ешқандай дәрі ішпейміз. Мен өзім қарсымын, біреулер шай ішеді, әртүрлі шайлар бар, біреулер әртүрлі гормондық дәрілер бар, көптеген жарнамалардан көреді. И адамдар негізінде өздерін ағзаға қауіп төндіреді негізінде. Ол уақытша эффект болуы мүмкін. Мен арықтадым деп. Бірақ егер ол сол шайды ішіп қойғаннан кейін, қайтадан салмақ қосуы мүмкін да. Бізде артық салмақты қандай ниетпен арықтауымыз керекпіз. Сапалы біздің денсаулыққа кері әсерін тигізбейтіндей арықтауымыз керекпіз. Ал егер де сізде қатты тәтті жегіңіз келіп бара жатыр да, бірақ тоқтай алмайсыз, онда жақсы бір минерал бар, хром деген, да, пикалинат хром деген. Соны ішіп алсаңыз, сізде жаңағы тәттілерді жеуге құлшылық тудырмайды сізге. Сол үшін соны ішкен абзалырақ болады. Енді кез келген отбасында тамақтану үрдісі болу керек дейді. Диетологтар, нутрициологтар, иә. Дәл сол сияқты таңғы ас, түскі ас, бестің шайы деп жатамыз, кешкі аста. Дәл сол сияқты қандай отбасыларға қандай кеңес айтар едіңіз тамақ үрдісіне келген кезде? Негізінде тамақты үш рет, егер де арықтайтын болсаң, егер адам арықтаймын деген ниет бастаса, онда екі рет тамақтанған дұрыс. Екі рет, екі мезгіл күніне, да? Жеңіл тамақсыз, яғни перекоссыз. Перекос болмау керек. Ал егер тек өзімнің денсаулығым ретінде болса, онда үш мезгіл және де жеңіл тамақсыз тамақтану керек. Ересектер қалай тамақтанса, балаларды да солай тәрбиелеп жатады, иә, қазіргі күні. Енді балалардың да қазіргі күні тамаққа көп тәбет жоқ қой, иә, қазіргі балаларда. Шегісі келмейді. Керісінше, жаңағы фаст фудты жеуге құмар. Осы не себепті? Сол жаңа жеңіл тамақтың салдарынан жаңағы перекус дейміз, ол балдар көбінесе перекус жеген жақсы көреді. Бір печеньені алады, вафлиді алады. Ал енді тамақ жейміз деген кезде олар болды жегіміз келмейді дейді. Неге жаңағы біздің аппетитімізді сол жаңа тамақтар басып тастайды, иә. Сондықтан тамақтанатын алдында тәттілерді бермеген дұрыс. Иә, тәттілерді мүлдем бермеген жақсы. Қандай лайфхак ұсынар едіңіз осы орайда? Енді бала ата анасымен бірге қалыпты кәдімгі тамақты жеу үшін кейбір лайфхактар бар. Балалармен бірге тамақты бірге дайындау керек дейді. Балалар тамақты сәндеу керек, әрлеу керек дейді. Сонда ғана баланың қызығушылығы өседі. Иә, мен де дәл осындай, біз бәріміздің нутрициологтар айтатынымыз бір. Сосын тағы бір күшті лайфхак көкөністерді, әртүрлі сәбіз. Біздің балдар жемейді ғой сәбізді. Соны әдемі қылып турасаңыз, әдемі қылып палочка құсап турап, тарелкаға келіп қойсаңыз, бала жейді оны. Әдемі болып турау керек тұрсамыған. Алма болсын, алмұрт болсын. Егер де бұлай целый берсеңіз, бүкіл берсеңіз, олар жемейді. Көзді қуанту керек дейсіз ғой. Қазір дүкенге кіре қалсақ, әсіресе мынау касса маңында түрлі қызылды жасылды тәттілер тұрады. Пайдалысы бар, зияны бар. Балалар қалай да діттегенін алдырып жатады. Осы орайда дүкен сөрелерінде балаларға нені алып беруге мүлдем болмай, нені алып берген дұрыс. Алмастырған дұрыс мүмкін. Чипс деп жатамыз, түрлі қытырлақтар бар, иә, осы жөнінде айтыңызшы. Әр тәттінің құрамында әртүрлі ароматизаторлар бар. Иә, ол зиян. Балаға бір екі рет болмайды десеңіз, бала өсінеді негізінде. Ал егер де туылғаннан сондай отбасында өскен бала, тәтті жемеген бала ол сұрамайды. Ал енді көбісі біздің ата әжелеріміз балаға ешқандай не бермейді, отказ бермейді, шектеу қоймайды, yeah, шектеу қоймайды. Yeah. Сын алып берем деп. Сол үшін мен өзім балдарыма енді мүлдем шектеу қоймай, бала болғасын. Жоқ дегенде киндер сюрприз алып береміз. Анда-санда жейсің деген сияқты. Анда-санда болады. Бірақ жиі емес. Жиі емес. Бірақ енді біздің ата әжелеріміз беріп қалады, мен жоқта. Дегенмен егер дұрыс тамақтанатын болсаңыз, дұрыс ұйықтайтын болсаңыз, және физикалық белсенділікті арттырсаңыз, шынымен де салмақ тастауға болады дейсің, иә? Енді артық салмақ дертінен алдыңғы қатарда тұрған мемлекеттерді айтпаса да белгілі ғой ол. АқШ, Мексика, Азия елдері, иә? Енді біздің елімізде де бұл елдерден ілгері болмаса да артта деп те айта алмаймыз, иә? Осы орайда телекөрерменге көгілдір экран алдындағы маңғыстаулықтарға алып қосар тағы да кеңестеріңіз болса, және қорытынды сөзіңіз болса. Арықтар кезінде, арықтар алдында міндетті түрде дәрігер иесіне немесе осындай біз сияқты нутрициолог маманына
хабарласқаныңыз дұрыс болады. Себебі біз керекті анализдер тізімін беріп, сіз керекті анализдер тізімін тапсырғаннан кейін, біз қараймыз сізде қай жерде ақау бар ағзада. Содан кейін біз, егер де сіздің сұранысыңыз артық салмақтан арылу деген болса, біз бірінші қараймыз, қандай гормондар жоғары болып тұр, инсулин жоғары болып тұр ма, немесе глюкоза жоғары болып тұр ма. Содан кейін біз бастаймыз, біз нутрициологтар, біз адамдарды емдемейміз, біз тек қана денсаулықты қалыпқа келтіреміз. Сол үшін бірінші бұл сапалы тамақтану. Сапалы тамақтанамыз, ешқандай диетасыз, ешқандай ананы жеме, мынаны жеме деп айтпаймыз, және тек кішкене ғана шектеу қоямыз. Сосын керекті витаминдер, макро, микронутриенттер міндетті түрде ішілу керек. Енді Гүлзат ханым, сөз соңында тағы бір қарама-қайшы сұрақ келіп қойғым келіп отыр. Біз артық салмақ туралы айтып отырмыз. Керісінше, салмақ қосқысы келетіндерге қатысты не айтасыз? Арықпын мен, жинауым керек. Негізінде салмақ қосу ол өзімде де сондай қазір, өзімде де сол үлкен бір мәселе. Менде де өзім салмақ қоса алмай жүрмін неше жылдан бері. Бұл ең бірінші жаңа айтқан стресс. Стресс те бұл қатты әсер етеді. Стрессті мүлдем алып тастауымыз керек біз. Стресстің кезінде біреулер қатты арықтап кетеді. Сосын бұл ақуыз, яғни протеин. Протеинді көп мөлшерде ішуіміз керек біз. Сосын көп дұрыстап тамақтануымыз керек біз. Негізінде сол ең оңай, бірақ оны біз жасамаймыз. Қазір енді жеке компаниялар көбейді ғой, арықтатамыз, жоқ салмағыңызға салмақ қосамыз, күндегісін таңертең бізге келіңіз, осы коктейлді ішіңіз деген сияқты жарнамаларды көп кезіп кіреміз. Сіздің пікіріңізше бұл дұрыс, дұрыс емес? Енді олардың жаңағы нәтижелер көріп тұр. Бәрі саат бір айда 20 килограмм, бір айда 30 килограмм тастап. Негізінде ол дұрыс емес. Адам бір айда шамамен 3 килограмм тастаса, оның өзі жақсы болады. Бір айда 10-15 килограмм бірден тастауға болмайды, себебі біздің ағзамызда токсин бар ғой. Сол токсиндер, майдың үстінде тұр сол токсиндер. Ал біз қатты артық салмақ тастасақ, біздің ағзаға кері әсерін береді. Қауіпті ғой демек. Адамдарға қызық емес ол. Главное, ең бастысы артық салмақ тастау. Бірақ дәл солай ол тұтынушыны тартып тұр, жарнамасы жер жарып тұр. Бір айда 10 кило, 20 келі тастады деген сияқты бұл тұрғын. Ал енді оның болашағы қиындау ғой еді. Әртүрлі ауруларға шалдығы. Егер де ол соны қайтып қалдырып кетсе, жаңа айтқандай, ол қайтып басталады. Қайта проблема. Қайтадан басталады. Салмақты көтеруін қайтып басталады. Сондықтан да дәстүрлі тамақтану күнделікті ережеге сай болу керек. Ең басы жоғарыда айтқандай, бүгінгі нутрициолог маман ұйқы дұрыс қанық болу керек. Ұйқы қанық болса, күн сәтті өтетін деген сөз. Көп рахмет, Гүлзат ханым. Уақыт бөліп, таңмен таласа, жақсы кеңестеріңізді арнадыңыз. Алдағы уақытта сәттілік серік болсын. Қымбатты көрермен қауым, осымен бүгінгі сейсенбілік шығарылым өз мәресіне жетті. Баршаңызға сәтті күн тілейміз, жаратқаның берер несібесі таусылмасын. Келесі эфирде жүздескенше, сау болыңыздар.